Ұлттың жаңа саяси бағыты сыбайлас жемқорлыққа қарсы. Бүгін Астанада осындай тақырыппен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Форумда Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы әзірлеген сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңа заң жобасы пысықталды. Бұл құжат елбасының жаппай құқықтық тәртіппен қауіпсіздік қоғамын құру тапсырмасы бойынша әзірленген. Конференция жұмысына Біріккен Ұлттар ұйымы, Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, сондай-ақ еліміздегі саяси партиялар мен қоғамдық ұйым өкілдері қатысты. Осыдан 15 жыл бұрын күшіне енген 20 баптан тұратын қолданыстағы заң қазіргі күн талабына сай емес. Оның басты бағыты жемқорлықпен күрес болса, жаңа заңның философиясы жемқорлықтың алдын алу. Сыбайлас жемқорлықпен күрес ерекше маңызы бар мәселе. Біздің басты басымдықтарымыздың бірі. Сол себепті осы бағытта жинақтаған бар тәжірибемізді заң мәтінің дайындау кезінде пайдаланып, оны барынша мазмұнды әрі сапалы етіп әзірлеуге тырыстық. Нұр Отан партиясы фракциясының мүшелері ең алдымен еліміздегі пайда күнемдік пиғылы басым 11 саланы анықтады. Адап айтсақ, құқық қорғау органдары, мемлекеттік сатып алу, лицензия беру, банктер, сот тағысын тағылар. Заң шығарушылар осы салаларға жеке-жеке стандарттар ойлап тапқан, сондай-ақ қоғамдық бақылауды күшейту де көзделген. Негізі жеке тұлғадан бастап, жеке азаматтан бастап, мемлекеттік емес ұйымдардың, қоғамдық ұйымдардың, партиялардың, басқалардың осы қарсылық қызметке, пайдақорлыққа, жемқорлыққа, олардың белсенді қатысуына біз жол ашып бермекшіміз. Және оны бір тиісті заңды арнаға салып бермекшіміз. Халықтың миллиардтаған қаржысын қалтаға басып, шетелге қашып кеткен жемқорлар қаншама. Аталған заң жобасында шетел асқан халық қазынасын қайтаруға қатысты баптар бар. Қол астында қызметкері қылмысты болса, бастығы да жұмыстан кетсін деген тұжырым бұрын тек сөз жүзінде қалып келді. Енді оның бұл тартпа заңға айналар түрі бар. Жеңішінен жалғасқан осы дертті жою үшін қоғамда жемқорлыққа қарсы иммунитет қалыптастырып, саналы түрде сауықтыру керек. Қарапайым немесе жедел шаралармен жемқорлықтың түбіне жету мүмкін емес. Ең алдымен қоғамда жемқорлыққа қарсы мәдениет керек. Екіншіден пәрменді заң керек. Менің ойымша жаңа заң жобасы осы үдеден шығады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдар туралы заң жобасы алдағы күзде парламент мәжілісінің қарауына түседі. Оған дейін әбден пісіп жетілдіру үшін бұл құжат жазға таман Бұқараға таныстырылып, сарапшылардың сүзгісінен өтпек. Гүлжазира Ғалиқызы, Саясат Дүйсенбиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.